Достар, біздің гидропоникамызға міне бүгін 5-ші күн болды. Аллаға шүкір, әдемі көтеріліп қалды. Сабақтары шығып, күннен күнге тез өсіп, ерте өстік сияқты тез өсіп жатыр. Байқасаңыздар, бірінші күннен бастап салып жатырмын видеосын. Енді мынаны қараңыздар, астын қандай керемет. Мынаның бәрі асты, корневая системасы, жоғары процентті протеин, мына жері клетчатка, дәнді дақылдары, үсті микровитамин, микроэлемент. Бұл гидропониканың құрамындағы кальций сиыр сүтінің кальцийінің концентратынан да көп, көп болып есептеледі. Суперфуд, шетелдіктердің супер тамақ деп рациондарына өздерінің витамин ретінде қосып, таңғы асқа ішіп жүрген.